Қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Райкүлдің каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз әдеттегідей тағы бір жаңа озор үйренеміз. Мінекей, қараңыздаршы, қандай күшті, керемет, әдемі. Мінекей. Тамаша, иә? Мінекей. Мынау теріс беті. Әдемі ақ. Мынау оң беті. Енді бұл озормен не нәрсе тоқса да болады. Кардиган болсын, шапка болсын, бәрінде де. Мінекей, қараңыздаршы, қандай күшті, керемет, әдемі, тамаша. Енді бұл озор өзі бар болғанда екі қатардан және екі көзден тұрады. Тоқылу өте оңай. Мінекей, қандай керемет, тамаша, иә? Ал кеттік ендеше. Бүгін осы озорды тоқып көрейік. Мына жерде мен 16 көз алдым және теріс жағынан барлық көздерді терісіне тоқып шықтым. Бисмиллахиррахманиррахим. Енді қазір біз мына оң бетінде озорымыздың бастапқы бір қатарын ғана тоқитын боламыз, одан кейін тоқымаймыз. Біздің озорымыз теріс бетінен басталатын болады. Ал кеттік. Бисмиллахиррахманиррахим. Бірінші көзді іліп алдық. Сөйтеміз де екі теріс, екі оң қылып бастаймыз. Екі теріс, екі оң. Біреу, екеу. Екі теріс, екі оң. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей, озорымыздың бастапқы қатарын аяқтадық. Осымен болды. Бұдан кейін енді тоқымайтын боламыз. Енді озорымыздың бірінші қатары. Бірінші қатары біз енді теріс бетінен бастайтын боламыз. Екі оң. Біреу, екеу. Енді мына жерде екі теріс тұр. Біз қазір осы екі терістен 5 көз шығаратын боламыз. Екеуін бірге аламыз да, дәл осылай, мінекей, терістен тоқып 5 көз шығарамыз. Мінекей, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Сол білдіргішті босатып жібереміз. Мінекей, екі оң, біреу, екеу. Тағы бір қайталап жіберейік. Мына екі теріс көзден біз екеуін бірге аламыз да, екеуіне 5 көз шығаратын боламыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей, озорымыздың бірінші қатары аяқталды. Озорымыздың енді екінші қатары. Екі теріс. Біреу, екеу. Енді мына жерде 5 көзі бар, иә, мына. Осы 5 көзді қазір екіге бөліп, біз қазір оң қылып тоқып қысқартатын боламыз. Әуелі мынау бірінші мен екінші көзді алып, екеуін бірге оң қылып тоқып қысқартамыз. Одан кейін мына 3 көзді бірден қысқартатын боламыз. Мінекей. Мінекей. Сонымен екі көз қайттан өзінің орнына келді. Екі теріс. Тағы бір қайталап жіберейік. Мына бір мен екінші көзді екеуін бірге алып, оң қылып тоқып, екеуін қысқартып жібереміз. Сөйтеміз де қалған 3 көзді алып, мінекей. 3 көздің үшеуін бірге тоқып, мінекей. Бір көз шығардық. Екі көз орнын қайттан қайтып келді. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз.
мінекей узорымыздың екінші қатары аяқталды. Жаңа айтқанымдай, бұл узор өзі екі қатардан тұрады деп айттым. Мінекей, көрдіңіздер ғой. Әрі қарай, енді дәл осылай әрі қарай жалғастырып кете бересіздер. Тағы бір қайталап жіберейін. Узорымыздың бірінші қатары. Екі оң, біреу, екеу. Мынау екі терісті біз қазір екеуін бірге алып тұрып, екі көзден біз 5 көз шығарамыз. Мінекей біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Екі оң, біреу, екеу. Мынау екі терістен қазір екеуін біріктіріп отырып, 5 көз шығарамыз. Мінекей біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Екі оң. Тағы да бір қайталап жіберейік. Екі терісті бірге алып тұрып екеуінен 5 көз шығарамыз. Мінекей біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Екі оң, соңғысы. Осымен узорымыздың бірінші қатары аяқталды. Узорымыздың енді екінші қатары. Екі теріс, біреу, екеу. Енді мына жерде 5 көздір. 5 көзді қазір екеуін екіге бөліп, екеуін қысқартатын боламыз. Әуелі бірмен екінші көзді екеуін біріктіріп, қысқартып, оңғып тоқып, бір қысқартып жібереміз. Одан кейін мына 3 көзді қысқартатын боламыз. Мінекей біреу, екеу, үшеу. Үшеуін бірге қысқарттық. Мінекей екі оң қайттан өзінің орнына келді. Екі теріс. Тағы бір қайталап жіберейік. Бірінші көз бен екінші көзді екеуін бірге алып, қысқартып, оңғып тоқыдық. Қалған 3 көзді мінекей біреу, екеу, үшеу. Үшеуін бірге қысқартып, оңғып тоқып, мінекей екі оң, екі көз екеуінің орнына қайттан қайтып келді. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Соңғысы екі теріс. Осымен узорымыздың екінші қатары аяқталды. Мінекей. Мінекей көрдіңіздер ғой. Узор жеймендеп уже шығып келе жатыр. Енді дәл осылай теріс бетінен бастап қайталай бересіздер. Мінекей. Сол кезде дәл осындай узор болып шығады. Мінекей. Қараңыздар, қандай күшті, керемет әдемі. Тамаша. Мінекей. Бүгінгі көрсетейін деген узорым осы болатын. Көріңіздер, тоқыңыздар, бұл сіздердің қолдарыңыздан келеді. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар. Жақсы.